10 жыл бұрын Айгүлді күйеуіне тоқал еткен бәйбіше көремізге не үшін келді? Жетісайдан келдіңіз ба? Иә, Жетісайдан келдім. Біз енді Айгүлге үш бағдарлама арнадық. Үш бағдарламаның үшеуіне де сіздерді шақырдық. Неге келмедіңіздер? Мен шақырған жоқ біріншіден. Ешкім, мен бұның хабарым жоқ. Әңгімені өтіріктен бастамаңыз. Бұл бағдарламаға не үшін келдіңіз? Мен бұл бағдарламаға шындықты айтуға келдім мен. Айгүлмен қалай таныссыздар? Күйеуім ұрпағын жалғастыру үшін алып бергенмін. Тоқал қылып өз еркімен барды, бірақ неге өмірі құлға айналып кетті? Оның өмірі құлға айналған жоқ. Ол кезде сіздің жасыңыз нешеде еді? Айгүл небәрі 22-де болған. Арақашықтығымыз 10 жас болды. 32-де болды. Қалың малын беріп, сырғасын салып, кәде құдасын қолып келдік. Жақсы. Қанша қалың мал беріңіздер? Енді елдің бергенін бердім. Елдің бергені қанша ол кезде? Құлға айналған тоқал. Бүгін Айгүл Жүзбаева өзін 10 жыл құлдықта ұстаған ерлі зайыптымен тұңғыш рет бетпе-бет кездеспек. Күйеуі мен бәйбішенің қандай ақиқаты бар? Олар студияға не үшін сұранып келді? Бүгін көреміз. Сізге осы үйде кім қысым көрсетіп жүр? Енім сол күндесінде еді. Мені сіңілім деп қабылдаған Гүлмира деген, да? Ол үлкені, екіншісімін. Ол перзент көрмегенде болар. Перзент үшін мен ағам. Екеуміз саласамыз, ұрсамыз сол кезде қол көтергені рас. Бәйбішенің ба? Күйеуімді ұрған. Айгүл Жүзбаеваның тағдырын құдды бір қорқынышты кино дерсіз. 10 жыл бойы күйеуден қысым, бәйбішеден бассыздық көрген әйелдің тағдыры талайлардың төбе шашын тік тұрғызды. 22 жасымда тұрмысқа емес құлдыққа кеттім деп налыған Айгүл ешқашан ауыл асып жаңа киім киіп көрмеген. Ал қапастан қашайын десе құжаттарын тартып алған бәйбіше құлыптаулы сандыққа сақтапты. Құжаттар осы жерде тұрады. Ауыл кілті қайда? Кілті өзімде ау. Кімде? Осы Гүлмирада. Ау, бермей ма сізге? Жоқ, өзімде тұрады. Өзіме бірге алып кеттім ба қазір? Үйде тұрып кеткен ау, өзімде тұрады. А сіздің құжатыңыз? Бәрі осы жерде. Балдардікі бәрі, бәрі біз осы жерде. Қара сандықта құжаттар ғана емес, ат басындай алтын бардай. Себебі кілті бәйбішенің мойнына ілулі. Жаңа көрсетсе, тікелей 102 мың сомға өмір сүріп отырсың. Мұны шеріп не кірмесе, ең сәл. Дұрыс қой енді. Өзіне бермей ма құжат? Бұл өзіне сен қолына алып жүр. Кету керек бізбен бірге, сол үшін керек. Жоқ, бұл ішіне кете алмайды ғой. Байбалам салған бәйбішенің тілін тапқан тек учаскелік полиция қызметкерлері. Алайда бұл жігіттердің де иығында шені болмаса, Гүлмирадан қағаз сұрау екі талай еді. Ал өзіне тиесілі құжаттарды 10 жылдан соң тұңғыш рет қолына алған Айгүл 32 жасында үйінен ұзап қала көрді. Бірақ оның өміріндегі басты кездесу көреміздің студиясында орын алғанды. Құлдық өмірден Айгүл босап шыққанымен үш баласын күйеуі мен бәйбіше алып қалды. Алайда көреміз тілшілері Мақтарал ауданының полиция бөліміне тағы арыз жазған. Нәтижесінде үш бала мен ана қайта қауышты. Көреміз бағдарламасына жүгінгеніме алғысым шексіз. Үш перзентін қолына алды. Үлкен рахметімді айтамын сіздерге. Айгүлдің алғысымен шектеліп қана қоймадық. Оны 10 жыл құлдықта ұстады деп айыпталған ерлі зайыптының үстінен қылмыстық іс қозғалды. Осы азаматша Жүзбаева Айгүл Бақтиярованың арызы негізінде Мақтарал аудандық полиция бөлімі сотқа тергеп тексеру тізіміне қылмыстық кодексінің 26 бабының 1-ші бөлімі қылмыстық іс тергеліп, қазіргі таңда сотқа тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Бүгін Айгүл Жүзбаеваның еркіндікте өмір сүріп жатқанына 2 ай. Жаңа өмір бастаған оның жүзі бал бұл жайнаған. Таяуда үш бөлмелі баспананың кілті табысталды. Айгүл ханымға өзінің баспанасы болсын деп баспананың кілтін алып келді. Ой, бәрекелді! Алайда тоқал құл шығарылымына нүкте әлі де қойылған жоқ. Күні кеше Мелдібайдың бірінші әйелі көреміз редакциясына хабарласып, тың мәлімдеме жасады. Сонымен бәйбіше мен күйеудің қандай шындығы бар? Олар жауапқа тартыла ма? Бүгін көреміз. Білесіздер, көреміз осы уақытқа дейін әрбір хабарласқан жүгінген кейіпкерлерге есігін айқара ашады. Соның негізі ретінде бізге бәйбіше хабарласты. Руслан, менің де айтар өз шындығым бар және менің де өтінішім бар деді. Құлақ асып көрейік, мүмкіндік берейік. Ендеше студияға Айгүл Жүзбаеваның экс-жары Мелдібай мырзаның бәйбішесі Гүлмира
Бек Мырзаеваны шақырамын. Саламатсыз ба, Гүлмира? Амансыз ба? Жетісайдан келдіңіз ба? Иә, Жетісайдан келдім. Ат баспаймын деген жерін үш басады. Көрмегенім көреміз болсын, келмеймін, бас тарттыңыз. Біз енді Айгүлге үш бағдарлама арнадық. Үш бағдарламаның үшеуіне де сіздерді шақырдық қой, сізді және отағасын. Неге келмедіңіздер? Мен шақырған жоқ біріншіден. Ешкім, мен бұның хабарым жоқ шақырғаннан. Жақсы, қазір енді әңгімемізді өтіріктен бастамайық. Мен өтірік айтып жатқан жоқпын. Қазір мен сізге тағы да мүмкіндік берейін. Әңгімені өтіріктен бастамаңыз. Мен тікелей куәгермін. Редакцияда сізге редактор қайта-қайта қоңырау шалып, келіңіз, айтыңыз дегеніне. Сіздер бас тартқансыздар. Енді осыны мойындаңыз. Сосын ары қарай мен сұхбат жалғастырамын. Күйеуімді шақырған. Сізді де шақырды. Мойындаңыз. Мен күйеуім шақырған білемін. Қараңыз. Күйеуіңізді де шақырды, күйеуіңіз келмеді. Сізді де шақырдық, сіз де бас тарттыңыз. Мойындаңыз. Мен бас тартқанның себебі бар. Енді шақырды ма? Шақырды ма сізді? Мен шақырғанда мен күйеуім шақырған білемін, мен өзім ести алмаймын. Өйткені мен жаңағы Айгүлді алып кеткеннен кейін үш бала қалды. Үш баланы алып кеткеннен кейін мен ауырдым, қатты ауырдым. Өйткені жақсы, енді ауырдыңыз, денсаулық дұрыс қазір қалыпты ғой жағдайыңыз. Анау айтқандай қалыпты емес, өйткені менің балдар алып кеткеннен кейін мен денсаулығым әзіз болып жатқан жоқ. Давлением бір түседі, бір шығады. Балдарды алып кеткеннен кейін бе, әлде бүкіл елге қарабет болғаннан кейін бе? Қарабеттен емес, балдар алып кеткеннен кейін. Не үшін қарабет боламын мен? Жақсы, енді жаңағы сұраққа қайта оралайық. Демек, сізді редактор шақырды ғой? Иә. Болды, иә? Мойындадыңыз? Иә. Өтіріктен бастамайық. Енді сұхбатты жақсы мәміледе жалғастырайық. Сонымен Айгүлмен қалай таныссыздар? Айгүлмен танысқанда, былай мен өзі негізгі өзім тағдырымды айта өтейін, бұл неғаннан кейін. Мен өзім екі қызым бар. Жаңағы екі қыз, өзім екі қыз туғаннан кейін жаңа перзент жолынан операция женский жағынан перзент жолынан қалғаннан кейін мен өзім өз еркіммен және өзіміздің отбасымен ортадан жаңа орта шешіммен Айгүлді біз іздедік. Онда да мен өзім емес, бірінші біз жаңағы басқа бұла Шалика деген ауылда тұрған сол жерге барып жаңағы біз сүрістірдік. Бір Назира деген апай бізді жаңа таныстырды. Онда да мен өзім бір өзім барған жоқпын ол жерге. Күйеуім барды, мен, менің сіңілім үшеуміз барып мән-жайдың барлығын айтып бізді жаңа Гүлзина деген әпшесі қарсы алды. Сосын мен жаңағы перзент жолына қалғанымды жаңағы мен өзім олар айтты ғой кешегісінде денсаулығы қанша өмірім бар деп айтты бәйбішесі. Мен онда ешқандай денсаулығым өте жақсы. Мен денсаулықтан емес, перзент жолынан қалғаннан кейін келешегі менің өзімнің күйім ұрпағын жалғастыру үшін алып бергенмін. Содан ол кезде сіздің жасыңыз нешеде еді? Мен жасым ол кезде Айгүл небәрі 22-де болған. Иә, 22-де болған. Мен одан енді ара қашықтығымыз 10 жас болды. 32-де болдыңыз. Солынсын, мен ол жерде жаңағы барлық мәліметтің бәрін айттық, біз шындықтың бәрін айттық осындай деп. Сосын оның үйіндегілер жол жорығын алып, жаңа сырғасын салып алып кету бізге айтты. Сосын біз қалың мал бердіңіздер ме? Қалың малын беріп, сырғасын салып, кәде құдасын қылып келдік. Жақсы. Қанша қалың мал бердіңіздер? Енді елдің бергенін бердім. Елдің бергені қанша ол жер, ол кезде? Енді оны мен құпия өзімде болатын. Құпия? Мен енді оны айтуым міндетті. Жақсы, дұрыс, иә, ол өзіңіздің қалауыңыз. Иә, өзім. Содан бүкіл жөн жоралықты атқарып, ауылға келін қылып түсірдіңіздер. Иә. Тоқалы қылып, иә? Енді тоқалы емес, енді жаңа перзент үшін болғаннан кейін. Жоқ, әңгімені бұрмаламаңыз. Тоқалы қылып түсірдіңіздер ғой. Иә. Енді бірінші әйелі дәйбішесіз. Тоқал болады ғой. Екінші әйелі тоқал. Иә. Иә. Тоқалы қылып өз еркімен барды, бірақ неге өмірі құлға айналып кетті? Оның өмірі құлға айланған жоқ. Мысал үшін әрбір әйелдің міндеті үй тазалау, тамақ істеу, жаңа малға шөп салу ол құлдыққа жатпайды деп ойлаймын мен өзім. Мысалы оның істеген жұмысын мен де істеймін. Біз енді ауылды жер болғаннан кейін бізде ондай жұмыстар болып жатады. Оны құл деп есептемеймін, құлдық деп ойлаймын құлдықты. Мен оны аяқ қолын байлап бір жерге шығармай или жаңағы дұрыс қой, бірақ бір бағдарламада айтты да қақпаның артынан
Мерекелер болған кезде мен ол мерекелерге де алып барған жайларым бар. Айгүл Жүзбаеваның құжаттары бәйбішенің қара сандығында сақталды ма? Ерлі зайыптының дүйім ауылымен араласпай кеткеніне не себеп? Шағын жарнамадан соң білеміз. Ал енді не себепті құжатын сандыққа салып қойдыңыз? Құжаттар осы жерде тұрады. Ауыл кілті қайда? Кілті өзімде алып, кімде? Осы бөлмеде. Ауыл бермей ма сізге? Жоқ, өзімде тұрады. Осы сандықта атап-атап айтыңызшы, кімнің құжаттары тұрады? Біздің отбасымыздың барлығының құжаттары тұрады ол жерде. Айгүлдің де құжаты, Айгүлдің балаларының да құжаты. Өзінің де өзінің өмір жолдасының да құжаттар сол жерде тұрады. Құжат керек болса, баратын жеріне құжат керек па, мен алып беремін. Міне, міне, неге сіз алып беру керексіз? Неге ол? Кім алып береді? Неге ол өзі барып ашып алмайды? Тоқал құлдың күндесі мен күйеуі ақиқаттарын айтуға дайын. Естеріңізде болса, осыдан 5 ай бұрын Мақтарал ауданының тұрғыны Айгүл Жүзбаеваның жақындары көремізден көмек сұраған. Айтуларынша 22 жасында тоқал боп деген қыз құлдыққа тап болған. Журналистік зерттеу нәтижесінде Айгүл Жүзбаева қапастан қашып шығып, студиямызда жақындарымен қауышқан болатын. Бағдарламадан соң редакциямызға Гүлмира Бекмірзаева хабарласып, ақиқатын айтпақ екенін мәлімдеді. Бүгін тұңғыш рет көремізде бәйбішенің шындығы ақтарылады. Ендеше жалғастырамыз. Гүлмира ханым, қазір енді құжат мәселесіне оралайықшы. Сиыр сауы, тұрмыстық үйдегі жағдаяттарды істеуі, ол енді әдепкі жағдай деп отырсыз, иә? Иә. Дұрыс. Ал енді не себепті құжатын сандыққа салып қойдыңыз? Қазір экранға зер салыңыз. Құжаттар осы жерде тұрады. Өзімде тұрады. Ауыл кілті қайда? Кілті өзімде алып. Кімде? Осы бөлмеде. Ауыл бермей ма сізге? Жоқ, өзімде тұрады. Өзіме бірге алып кеттім ба қазір? Үйде тұрып кеткен ау. Өзімде алып кеттім. А сіздің құжатыңыз? Бәрі осы жерде. Балдардікі бәрі, бәрі осы жерде. Ашуға болмайды? Жоқ. Сіз өзіңіз алып ала алмайсыз? Ала алмаймын. Бір нәрсе керек болса, өзі алып береді, болды. Қандай мақсатта сандыққа құлыптап қойдыңыз? Бізде енді менің семьямда не сеп жоқ, мысалы документті, енді документ аяқ астына. Менің семьяда деген сөзден ақ белгілі болып тұр ғой. Біздің енді айтып жатырмын ғой. Патриархат. Жақсы, жарайды енді, мүмкіндік берейікші. Мен документті ана жерге, мына жерге тастай алмаймын. Үйде кішкентай бүлдіршіндер, балапандар бар. Олар енді ертең бір құжатты жыртып қойса не болады? Қауіпсіздік шаралары үшін осы жерге қоясыз? Иә, сол жерге қоямын. Осы сандықта атап-атап айтыңызшы, кімнің құжаттары тұрады? Біздің отбасымыздың барлығының құжаттары тұрады ол жерде. Айгүлдің де құжаты, Айгүлдің балаларының да құжаты. Өзінің де өзінің өмір жолдасының да құжаттары сол жерде тұрады. Қараңызшы енді, Айгүлдің жасы 32-де болды. Енді ол кәмелет жасына толған әйел ғой енді. Өзінің құқығы бар, өзінің қалауы бар. Құжатты өзі алып кез келген жерге барғысы келеді ғой. Түсінесіз бе? Енді баратын кезде алып барады ғой, мысалы құжат керек. Неге ол енді әрбір баратын кезде сізден рұқсат алып, сандықты сіз ашып беріп, құжатты сіз табыстау керексіз? Әңгіме ондай емес. Мысалы үшін құжат керек болса, баратын жеріне құжат керек па, мен алып беремін. Міне, міне, неге сіз алып беру керексіз? Неге ол? Кім алып береді? Неге ол өзі барып ашып алмайды? Өзіне қажет болса, өзі де алады. Өзіне қажет болса, мысалы мен айтады, осындай деп, кейде не алса алып беріңіз, вообще мен алып беремін. Или болса, журналист дұрыс сұрақ қойып отыр сізге. Жеке бастың төл құжаты деп жазулы тұр. Дұрыс па? Сондықтан да ол әр адам көшеге шыққан кезде мысалы ауырып приступ ұстап құлап қалды, мысалы сол кезде қайдан іздейді? Сол себепті әркімнің өз жеке ол анау сөз бар ғой, диплом сандықтың түбінде жатыр ма деген. Ол диплом жатады сандықтың түбінде. Жоқ, енді кілітті мен алып жоқ, мен мәселе мында. Жеке қосымша қойында болу керек. Рұқсат алу керек. Жоқ, мен рұқсат алу шарт емес. Мысалы үшін бізде кілт айтып жатыр. Кілтті алып кетеді, мен еш жаққа алып кетпеймін, кілт бір жерде тұрады. Мен жоқ кезде де оған құжат керек болса, алады өзі. Жоқ, жаңа басындағы видеода сіз қолынан жұлып алдыңыз ғой төл құжатын. Ол ешқайда бармайды деп. Солған не дейсіз? Неге құжаты да болады деп қолынан жұлып алды? Бота орынды сұрақ қойды. Сюжет көрсеткенбіз. Қасында учаскелік полиция бар, Айгүл бар, сіз бар. Учаскелік полиция Айгүлге құжатын берсе, сіз Айгүлден құжатты жұлып алдыңыз. Бармайды бұл еш жерге деп. Неге?
Енді бұл бармайды дегенде мысалы үшін ұрыс жоқ, жанжал жоқ, олар аяқ астынан алып кетіп отыр. Қайда барады мысалы үшін? Қайда барады ол? Жоқ, мәселе қайда барады ол екінші мәселе, екінші сұрақ. Сіз не үшін жаңа құжатын тартып алып отырсыз, соны айтыңызшы. Гүлмира ханым, жаңа сіз айтып отырсыз, иә, осылай бала көтере алмай қалдым деп, иә? Сонда жаңа тоқалды. Тек қана бала туу үшін ғана алдыңыздар ма? Және де жұмыс еткізу үшін ғана алдыңыздар ма? Жоқ, жұмыс ету үшін, ұрпақты жалғастырып, екеуіні ұрпақты жалғастыру үшін мен оны алып құлдыққа салған жайым жоқ. Қай жерге барсақ та екеуміз бірге барып, бірге келіп, барлық жерде. Мысалы, бір дастарханда отырған, мысалы, ол құлдыққа жатпайды. Құлдық деген мен ойлаймын, жоқ, бәйбіше неге сіз таңдадыңыз? Ол енді жүрегім қалауымен неге таңдамады ол еркегіңіз? Екеуміз бірге барғанбыз, енді не дейді? Мен таңдаған олды таңды, екеуміз бірге көрдік. Қалған бір ғой, қалған бір. Жақсы, Гүлмира ханым, енді өзіңіз сұранып жетісайдан келдіңіз ғой. Енді мына сұраққа жауап беріңізші, өтініш. 21-ші ғасырда құлдық деген сөзге қандай анықтама бере аласыз? Сіз үшін құлдық деген не? Құлдық деген мен ойлаймын, өзім түсінігім бойынша жаңағы еш жерге шығармастан, жаңағы еш жерге жібермесін, аяқ қолын қамап бір жерде құлттап отырған адам деп, солай деп санаймын мен. Ал Айгүлдің жағдайы оған кере қар. Ондай емес. Енді қараңыз, Айгүлдің төл құжаты сандықта, сандықтың кілті сізде. Айгүл айтуынша дарбазадан ары аттап баса алмайды. Айгүлдің айта берсен осындай жағдаяттар өте көп. Айналып келгенде барлығы сол құлдыққа келіп тіреледі. Аяғына шынжыр кісен салып байлап қоюдың қажеті жоқ. Енді мен сіздерге фотоларын барлығын жібердім ғой. Ешқашанда мен оның барлығына мен дәлел көрсетіп бере аламын. Ол барған жеріне барған, менімен бірге қай жерге барса да. Айгүлдің айтуы бойынша ауыл ішіндегі азық-түлік дүкенге де барып көрмегем, қолыма ақша ұстап көрмегем деді. Енді Айгүл айтады, мысалы үшін мен айтып жатырмын ғой, сіздерге фото суретін барлығын жібердім, соған қарап тұрып сіздер шешім қабылдаңыздар. Жақсы. Суретке түсіріп. Енді сол тарихқа оралайықшы. Жоқ, мысалы айтып отырмын ғой, Түркістанға зияраттарға барған кезде бірге барлығымыз фотоға түскендеріміз. Менің Русланда миыма кіріп шықпайды да, есі дұрыс әйел күйеуін жетектеп алып тоқал іздеп жүрген да, перзент жолында қалдым дейді да, екі балаңыз бар. Кейбір жанұялар бар, 15 жыл. Баласы жоқ жанұяларда айтсайшы. Балалар жоқ, бірақ сонда да ол күйеуін жетектеп алып жүр, саған кеттік тоқал іздейміз. Неге бала асырап алмасқа? Неге бала асырап алмасқа? Мен түсінбеймін. Неге ол қандай жүрек болу керек әйелде? Мен көзіме қазір елестетіп отырмын да, мен күйеуімді алып кеттік. Мен кеттік деп айтқан жоқпын, ол орта шешім. Қалай бірге жүріп ауыл ауылды аралап, мен мынау ауыл ауылды аралап жүрген жоқпын, мен орта шешіммен алған нем. Жақсы, Гүлмира ханым, 22 жастағы жас қызды алдыңыздар ғой, енді тоқал қылып, одан кейін ол қызбен етене жақын араластырыңыздар, ары қарай жұмысқа орналастырып, оқытып, сауатын ашып, ондай болды ма? Оның өзі жаңа оқуға қызығушылық болған жоқ, өзінде әрекет болған жоқ. Не себепті әрекет болмады? Мен қаяқтан білемін оның не себепті? Енді ол үшін алып отырған жоқ қой, оқыту үшін алған жоқ қой. Бұл кісілер келін сияқты, жұмсағысы келген сияқты. Көзін ашып қайтеді оны оқытып, ақымақ. Бұл жерде егер адамды жай әшейін жұмысқа салдырып қойса, ол құлдық болады, заң бұзушылық болады. Бұл жерде арнайы, жаңағы менің көргенімше, заңды түрде заңдастырып, құлдыққа салып отыр. Неге? Өйткені адамға қарасаңыз, мына телевизордан көрініп тұр ғой, адам жабылып тұр, адамның көзіне қарай алмай тұр. Бұл неге? Психологиялық жағынан бұл өте қорқыныш сезімі, үрей ішінде бар деген сөз. Бұл неге қосылмаймын? Гүлмира ханым, жарайды, мүмкіндік болмады, өзінің ынтасы болмады дедіңіз. Ал өзіңіз ше? Жоғары біліміңіз бар ма? Мен оқығамын, иә. Сосын денсаулығыма байланысты мен айтып жатырмын ғой. Ауырдым, қатты ауырдым, денсаулығыма байланысты. Қазір ғана айтыңыз, денсаулығым мықты деп. Мен женский жағына операция болдым. Киста болып, екі рет операция болдым. Ой, оны бәріміз болғанбыз. Екінің бірі қазақта. Шабуыл жасай бермейік, мүмкіндік берейік. Гүлмира ханым, одан кейін мазақтап отырудың қажеті жоқ. Осы барлықтарыңыз мазақтап. Сіз бір адамның тағдырын бұтшын шығардыңыз. Мен бұтшын шығармын. Гүлмира, сізде үйде матриархат көрініп тұр, күйеуіңіздің өзі сіздің ым-жымыңсыз ештеңке істемейді ана жерде. Жоқ, мен осы жерде. Қойыңызшы.
Қайда барасыз? Ашудың амалы, отырай беріңіз, кете беріңіз. Мен енді сұрайын деп едім, қазіргі таңда не мақсатпен келдіңіз? Соны айтам. Жоқ, қалай бақсатты? Анаған бар бүрттім, мынаған бар бүрттім. Білді ғой ол кісі, біздің сұрақтарымыз көп екен. Гүлмира Бекмірзаева студиядан не себепті шығып кетті? Тоқал құл атанған келіншек қандай құпияның бетін ашпақ? Шағын жарнамадан соң ораламыз. Бұл бағдарламаға не үшін келдіңіз? Мен бұл бағдарламаға шындықты айтуға келдім мен. Өмірге алып келе алмаған ұлымды менің қызым алып келді деген ауыр әңгімелерді айттым. Кім айтты? Нақтырақ айтыңыз. Жаңа Айгүлдің мамасы, анасы дейсі. Апа, күйеуімнің үйде екі телефон тұрады ортада. Сол телефонмен қолдан сөйлесіп жүрмін. Неге енді өзінің жеке басында телефон болмайды? Гүлмира ханым, сіздің өзіңіздің телефоныңыз бар ма? Иә, мен жақында алдым телефонды. Қашан алдыңыз? Былтыр алдым телефонды. Былтыр алдыңыз ба? Оған дейін болған жоқ. Статус әлі өскен жоқ қой Айгүлдің телефон алатындай. Оғанда енді алып береміз деп отырған жайымыз. Біз кеп қалдық қой аяғасын. 10 жыл құлдықта болған тоқалдың тағдыры. Айгүл Жүзбаеваға арналған 3 бағдарламада күйеуі мен оның бірінші әйелі төбе көрсетпеді. Алайда жақында редакциямызға Гүлмира Бекмірзаева хабарласып өтінішін білдіргенді. Кенеттен қан қысымым көтерілді деген бәйбіше студиядан шығып кеткен. Дегенмен ашуын бағындырып ақиқатын ары қарай баяндамақ. Эфирде көреміз, біз жалғастырамыз. Сонымен Гүлмира ханым, Айгүл 22 жасында тоқал болып түскеннен кейін сол кезде өзіңіз қандай қызметте болдыңыз? Мен қандай қызметте болдым? Айгүл осы менің үйіме түскеннен кезде, мен Айгүл алып келген кезде, Айгүл мысалы үшін тамақ істеуі білмейтін еді, мысалы үй шаруасын білмейтін еді ол. Өйткені ол айтатын еді маған, Астанада ана жерде мына жерде жұмыс істегенмін деп. Сол үшін үй шаруасын білмеймін деп. Мен келгеннен кейін өзімнің екі қызым бар, екі қызым қалай болды? Оны да үшінші қызым болды деп, мен үш қызды бірдей, оны да қыздарымен бірдей жаңа тәрбиелеп өзім үйреттім. Қызыңыз ретінде, қызым ретінде мен осы тәрбиеге алып келдім мен оны. Демек сіз Айгүлге тоқал емес, құл емес, қыздай қарадыңыз ба? Қыздай қарадым мен оны, ешқашанда құлдыққа құл деп басқа деп. Келгеннен кейін мен оған айттым, екеміз дедім, енді бәйбіше тоқалды бір-бірімізді онда атыш әңгіме айтпастан мені әпше деп сыйла, мен сені сіңілім деп қабылдайын деп екеміз сол апалы сіңілдей болып жүргенбіз біз. Жақсы, енді сіздің мен сөзіңізге сенейін, иланайын, бірақ неге Айгүл студияға келіп сізге айып тағады? Егер сіз үстінен ақ судан таза болсаңыз, қандай өкпесі болуы мүмкін? Енді оны өзіңіз сұрайсыз. Мен өзім ақиқатымды айтып отырмын. Мен ақиқат айтуға келдім мен. Жақсы, онда біз Айгүлге 3 бағдарлама арнадық. Әр бағдарлама шыққаннан кейін сіз Айгүлге немесе Айгүлдің жақындарына қоңырау шалдыңыз ба? Мен Айгүлдің жақындарына қоңырау шалған жоқпын. Өйткені Айгүлге шалған жоқпын. Жаңа сіңлісіне хабарластым, өйткені мен не үшін балаларды алып кеткеннен кейін балалар сағындым, сағынғаннан кейін балаларға бірнеше рет хабарластым, Айнұр деген сіңлісіне хабарластым. Yeah. Бірақ олар мені балдармен сөйлестірмеді. Олардың құқығы бар ма екен? Мысалы Айгүл сөйлестірмеймін десе, мысалы басқа мәселе, ол сіңлісі маған сөйлестірмей жатыр балдарды. Осы эфирге кеткелі екі рет сөйлестім мен балдармен, шынын айтсам. Сіз кешіріңізші, бірақ сіз балаларға ешкім емессіз. Неге ешкім емес? Айгүл туған анасы болса, тұтқан анасы. Онда мен неге келдім бұл жерге? Шындықты айтқан анасы болып тұр ғой енді. Жақсы, енді сұрайықшы. Қазір рахмет құрметті сарапшылар. Гүлмира ханым, өзіңіз айтып қалдыңыз ғой. Бұл бағдарламаға не үшін келдіңіз? Мен бұл бағдарламаға шындықты айтуға келдім мен. Мен балаларымды сағынып. Айгүл туған ана болса, мен тұтқан анамын. Айгүл бесіктің оң жағында жатқан болса, мен сол жағында жатып, өзімнің балдарымның кем болмастан бақтым мен. Дұрыс қой енді, бұл кісінің жолдасының балалары болғасын, бұл кісі де өзінің баласы сияқты қараған ғой ол балаларға. Анасы сияқты қараған ғой. Жақсы. Бауыр мақсатыңыз қандай? Мақсатым ақиқатты айтуға келдім, бірінші өзімнің алғашқы нем. Соны балдарды жаңағы кеткелімен хабарласа алмай жатырмын ғой, сөйлесе алмай жатырмын. Әкесі хабарласып жатыр, әкесімен сөйлестірмейді. Балалар осы жерде көріп өзім бауырыма басқым келеді. Мынаны ашып алайықшы Русланжан, бір секундта. Ақиқат болғанда қандай масқарасын шығаратын ба? Жоқ, масқарасын шығару емес. Ауыз біршілікпен, татулықпен балаларды әдемі салтанатпен көретін мүмкіндік бар. Мен бұл жерде мен ұрсу үшін, ұрсу үшін, или Айгүлдің мен кемшілігін айту үшін келген жоқпын. Бұл жерде мен шындықты айтуға келдім. Жақсы әдемі болып балдарымды құшағыма, ойын күлгімен құшағыма алғым келді. Сен бәйбіше деген статусың бар ғой сіңілім. Сен гордый болуың керек қой. Жақсы, бір сұрақ қойыңызшы, жаңа қызық болып жатыр, иә? Жаңа айттыңыз, сіңілі сияқты қарадым деп, иә? Жаңа бірге неттім. Онда сіңіліңіздің мамасын, жаңа не сіңлілерін, иә, солармен қандай жағдайда, қандай күйде болдыңыз?
Соларды жаңағы қарсы алып, сөйлесіп деген сияқты жақсы араластыңыздар ма? Иә, оны жаңа сіздің айтқан сөзіңіз орынды. Мен оны апалары, мамалар, сіңілер келет, мен олар әдемілеп қарсы алдым. Өйткені мына перзент үшін алғаннан кейін, жаңа сіңіл ретінде қабылдағаннан кейін, мен не үшін олар жақсы қарсы алмасқа? Өйткені жаңа үйге қонақ қып келгенде әдемі тамағым, шайымды беріп, бірге әңгіме қылып, білмедім, бұлар жаңағы мына Қылышбек туылғаннан кейін сәл олардың пікірлері өзгере бастады. Маған мамасы айтқан әңгімелері де болды. Сенің жаңа өмірге алып келе алмаған ұлыңды менің қызым алып келді деген ауыр әңгімелерді айтты мысалы. Жаңа Айгүлдің мамасы Шынагүл кісі, апа. Сол айтты маған сол сөздерді. Осы Айгүлді әкетуден алдында жаңа олар біздің үйге айтып жатыр, 10 жыл бойы біз бір-біріміз көрмедік деген сияқты көрсетіп жатыр. Не үшін 10 жыл көрмейді? Мен құдалық той жасап бердім. Құдалыққа келді, бесік тойға келді олар. Бесік той өткізіп бердім, тұңғышын қыз босанды. Қыз босанған екен, оның есімін ұл босын қойып, мен енді сен қыз тудың деп, мен перзент үшін алдым, мен сен деп, мен оны шетке шығарған жоқпын. Қыз болса да ол перзент қой, қызды берген Құдай ұлды береді деп, мен оған бесік той жасап, елге тамақ беріп, өзім төркінім олар шақырып, екі жақты араластырғым келді. Мен өзім қалай Айгүлмен жақсы араласым болды ма, екі жақтың әке-шешелері жақсы араласым болсын деп, екеуіні бір дастарханға отырып шақырып, елге той бердім. Ақмарал, құрдасым айтпақшы бар ғой, біздің духымыз жетпейді екеуміздің. Бүйтіп күйеуіміз сүйреп жүр, бүйтіп афере алмаймыз. Мықты әйел. Меруерт ханым, рахмет. Гүлмира ханым, осы 10 жыл уақыт ішінде Айгүлде жеке өзінің ұялы телефоны болды ма? Ұялы телефон болғанда, ол бірінші келген кезде мен жаңа телефонсыз келді. Сосын үйіне қонаққа барған кезде бір телефон алып келді. Алып келгенде былай болды, ол кімнің телефоны деп сұраған еді, мамамның телефоны деді. Сол телефонда ол білмедім, біреу хабарласып, біреу звандаса, ол жаңа шетке шығып, бізге не қылмастан біреу звандады, ол сыртқа шығып, жеке өз сөйлесетін болды. Дұрыс қой, енді бұл жеке сөз ғой. Жоқ, мысалы дұрыс, енді звандады ма біреу? Мысалы сіз дастархан басында отырсаңыз, сөйлеспестен сыртқа шығып, бізден тығылып сөйлесетін болды. Сосын кейін күйеуім айтты, сен не үшін өйтесің, сен сим-картаны алып таста, мен басқа сим-карта алып берейін ішіне. Сол не сим-картаман жаңа осы номерлерді, керек номерлерді алып, бұрынғы таныс нелерің болса, олар не қазіргі жаңа өмір болғаннан кейін басқа номерлерді қойып сол сөйлес деп айтты оған. Бұл нәрселерді шектеу деп санамайсыз ба? Адамды шектеп қойдыңыз деп санамайсыз ба? Жоқ, шектеу деп дегенде мысалы үшін айтып жатырмын ғой. Ол неге жақсы? Анасы хабарласады екен, әлде сіңілісі хабарласады екен, дастархан басынан тұрып енді ас ішіп отырғандарға кедергі болмайын деп сыртқа шығып сөйлескен не сай? Анасы звонда, анасы несі хабарласқан жоқ, ол бөтен еркектердің дауысы болғаннан кейін сондай, біз сондай сезінеміз. Енді қараңыз, ұялы телефон алып бердіңіздер ме? Сосын сол телефонды қолданып жүрді біраз уақыт. Кейін ол телефонды бұзылып қалды, істетпей қойды. Одан кейін телефон алған жоқ. Неге алып бермедіңіздер? Алып бергенде ол хабарласады, менің күйеуімнің үйде екі телефон тұрады ортада. Сол телефонмен қолданып сөйлесіп жатыр. Неге енді өзінің жеке басында телефон болмайды? Қазір кішкентай баланың өзінде жеке ұялы телефоны бар ғой. Руслан, бір сұрақ қояйыншы. Қазір жауап берсінші бірінші сұрағыма. Гүлмира ханым, сіздің өзіңіздің телефоныңыз бар ма? Иә, мен жақында алдым телефонды. Қашан алдыңыз? Былтыр алдым телефонды. Былтыр алдыңыз ба? Оған дейін болған жоқ. Статус әлі өскен жоқ қой Айгүлдің телефон алатындай. Сіз өзіңіз былтыр алсаңыз. Оған да енді алып береміз деп отырған жайымыз. Біз кеп қалдық қой аяқ астына. Етедім мен сіздерге жаңа намысын. Әр отбасының өзін бір кішкентай мемлекет деп санаймыз, иә, сол мемлекеттің басшысы болады. Бұл отбасындағы мемлекеттің басшысы Гүлмира ханымның өздерінің бір кішігірім үйдің ішінде заңы болады. Сондай заң бойынша ол Айгүлдің телефонын артық ұстаған, қаламаған болар. Мүмкін жаңағыдай бір достарымен сөйлескенін артық қаламаған болар. Сәуле ханым, енді сіз жауап бермеңіз. Өзі жауап берсін де, мен содан кейін сұрап отырмын ғой. Жауап беріңіз, мен сізді қыспақ қалып жатқан жоқпын, ар намысыңызға тиіп жатқан жоқпын. Мен жай ғана өзімнің қызметімді істеп сұрақ қойдым сізге, иә. Не себепті Айгүлге одан кейін телефон алып бермедіңіздер деп? Болды. Жақсы, онда басқа мәселеге өтейік. Қазір сізге сұхбат көрсетейік. Айнұр Шыныбекова, танитын шығарсыз, сіңілісі. Экранға жазып. Құдаша ма? Әке шешем негізі сол бәйбішесінің сөзіне сеніп қалды. Соған сеніп, өзімнің сестеренкамдай көремін, жылатпаймын, сыздатпаймын дегеннен кейін сол жаңағы тоқалдыққа бердік амалсыздан бала туу үшін. Сонымен өсіп өнсін жаңағыдай, менің қанша өмірім қалды, сол кісі екеуі енді жасайтын адам деп солай алып кеткен сөзді, уәдені беріп тұрып,
енді білмеймін мен ана кісінің қолында адам түгілі айуанда тұра алмайды деп ойлаймын. Адамның түріне қарап не бермейсің ғой, бірақ түріне қарағандай бар екен. Жылан сияқты десе жылан сияқты екен бәйбішесі. Мен соны білдім. Ол кезде Айнұр қанша жаста болатын 10 жыл бұрын? Кішкентай қыз болған шығар. Кішкентай қыз болғанда 8-ді бітіріп, ол оқуға түскен уақыты болған мен алып келгенде. Соны мен алып келдім, одан кейін ол жаңа 8-ді бітіріп оқуға түскен, оқуын аяқталмастан тұрмысқа шығып кетті деп естідім. Айгүлден кейін көп ұзалмастан ол да тұрмысқа шығып кетті. Енді сіздің сөзіңізге сенсек, балаларды көрсетпей жүрген анасы емес, сіңілісі Айгүл. Айнұр. Сіңілісі Айнұр. Иә. Yeah. Не себепті көрсетпеуі мүмкін? Енді біз балаларды алып кеткеннен кейін сол жерде алып кетті балаларды. Сосын мен ата енем өзіміз барғаннан кейін балаларды бізден Есенаман алып барғаннан кейін бізге хабарын бер деп біз айттық. Айнұрға енді әпшелеріне барлығын айттық. Өйткені біздің бұл жерде қатты уайымдағанымыз Қылышбек жаңа ұлымыз гемофилия 8-ші фактормен ауырады. Ол баланы біз қатты уайымдадық. Сонан кейін олар бізге хабар берген жоқ. Біз 2 күн күттік оның хабарын. Кейін мен жаңа органға барып сұрадым, осылардың номерлері бар ма, біз хабарласайық жаңағыдай, не үшін балдарды апарғаннан кейін деп. Сосын мен жаңа арайлымға хабарласып, арайлым арқалы біз сөйлестік. Жақсы, енді Гүлмира ханым, журналистер, көреміз тілшісі бірінші барған кезде Айгүлді алып кетті. Иә. Yeah. Балалар үйде қалды. Балаларды қалай біз алдық білесіз бе? Қандай жолмен алдық? Yeah, сіздер өз еркілеріңізбен баланы бердіңіздер ме, әлде соттың шешімі ме бұл? Соттың шешімі болғанда негізі мен өзімнің түсінігім бойынша әрбір перзент өзінің анасынан болу керек. Жақсы, бұл осы түсінік сізде қашан пайда болды? Мен сол кезде де түсінік болған, мен онда неге сол кезде сіз тілшімен бірге Айгүл кеткен кезде балаларды ұстатып жүрмедіңіз? Балалардың өзі ол кезде бармаймын деп жылады. Жоқ, олай жалған сөйлемеңіз. Неге ұстатып жүрмедіңіз? Енді менің күйеуім айтып жатты, бірінші ол жерде біз Айгүлді көшеге салып қоямыз, жібереміз деген ниетіміз болған жоқ. Олар Айгүл кеткеннен кейін қайтадан жаңағы не дейді, қазір келіспей солай кеткеннен кейін екі ара қайтадан бір-бірін ашу арасы кеткеннен кейін қайтып оралатын шығар деген пікір. Жақсы, егер де сіз әу баста Айгүлді тілшілер алып кеткен кезде, балаларды беріп жіберген кезде мұндай нюанс болмайтын еді. Мүмкін сол кезде өзара әлі де иә емен жарқын араласар ма едіңіздер. Ал сіздер Айгүлдің өзін қоя бергеннен кейін балаларды алып қалғаннан кейін сот арқылы соттың үкімінен қорыққаннан кейін балаларды бердіңіздер. Жоқ, мен. Ал енді жақсы, жарайды. Сіздің біз уәжіңізді құлақ асып сізді студияға шақырып, және екінші тарапты да шақырдық. Қылмыстық іс қозғалған ерлі зайыптылар жазалана ма? Тергеушілер не дейді? Шағын жарнамадан соң білеміз. Мен балаларды сөйлестірмеді деген ол өтірік. Неше рет звондады, барлығында сөйлестірдім. Қылышбекпен сөйлестім, ол болсынмен сөйлесіп, Кәусәрмен сөйлесіп, Кәусәр өзінің азғандай маған өлең айтып берем деген сияқты болып айтып жатыр. Мен сөйлесіпсің ғой? Иә, тоқтап тұрыңыз енді сіз. Мен оны барып аяқ қолын байлап, мәжбүрлеп алып келген жоқ, өз еркіммен келген. Аяқ қолын сүйіріп алып келдім ба? Алып келген жоқ, сырғасын салып мен ел қатар алып келгенмін. 32 жастағы тоқалды құлдықта ұстағандар тың мәлімдеме жасады. Айгүл Жүзбаева 10 жыл бұрын Түркістан облысы Дихан ауылының тұрғынына тоқал болып тиген. Алайда күйеуін қызғанған бәйбіше жас келіншекке күн көрсетпей малай қып жұмсағанымыз. Мәселенің ақ қарасын білу үшін Айгүлдің туған сіңілісі Айнұр Шыныбекованы көреміздің студиясына шақырамын. Айнұр, хош келдің. Қалайсыздар? Барлығы дұрыс па? Рахмет, өзің. Айгүл қалай? Жақсы, рахмет. Балалар қалай? Шүкір. Оң жаққа қарасаң, кімді көріп тұрсың? Гүлмира апайды. Таныссыз ғой түрі? Иә, танимын. Иә. Соңғы рет қашан сөйлестіңіздер? Жақында сөйлестім. Балдармен сөйлесем деп звондаған екен, сөйлескіздірдім. Жаңағыдай. Мен балаларды сөйлестірмеді деген ол өтірік. Неше рет звондады, барлығында сөйлестірдім. Жоқ, сөйлесіп тұрыпты ғой. Жоқ. Мен алып кеткеннен кейін мен сендерге айтып жібердім, біз сіздерге айтып жібердік дұрыс па? Барғаннан кейін балалар хабарын бер деп. Хабар берілмеді. 3-4 күннен кейін біз күйеуім арайлымға, жаңағы органдарға звондап тұрып, біз хабарын сұрадық.
Сосын я біз келген едік, біз жаңа балдарда ойнатқан едік, анау мынау деген сияқты. Солай болып, сол кезде сөйлестік. Сөйлескенде біз балдармен толық қанды сөйлесе алған жоқпын. Себебі жаңа Қылышбекпен сөйлестім, ұл болсынмен сөйле, Кәусәрмен сөйлесіп, Кәусәр өзін азғандай маған өлең айтып берем деген сияқты болып айтып жатыр. Мен сөйлесіпсің ғой? Иә, тоқтап тұрыңыз енді сіз. Мен солай болды, оны да мен өз еркіммен, иә, мен балдар алып келдім де өз еркіммен звандап бізге сөйлестірген жоқ. Жаңағы журналистер, жаңағы нелер мен сот орындаушылар арқылы біз сөйлестік. Жоқ, айтыңызшы, сіз бе сөйлескіңіз келген, әлде әкесі ме? Әкесі. Әкесі сөйлесті ме? Сөйлесе алды ма? Сол жерде әкесі сөйлесті. Әкесінен кейін мен сөйлестім. Енді қандай ренішіңіз бар енді? Мамасы отырып, маған сол жерде ар жақта уже балдар сөйлеп жатыр. Балдармен қосылып, мамасы айқайлап, мысалы, әртүрлі сөздер айтып жатыр. Сонымен телефон соңына дейін мен балдармен сөйлесе алмай, телефон өшті. Балалармен сөйлескен кезде балалар сізді сағынып па? Сол кезде жақсы әңгіме болды. Одан кейін мен жақында және осы 10 күн аралығында және хабарласайыншы деп жаңа пенсияны салып жіберіңіз деп арайлым маған хабарласты. Не себепті арайлым сізге хабарласу керек пенсияны салып жібер деп? Неге сіздердің өздеріңіздің кіріп шықпай ма бастарыңызға пенсиясын? Басыңызға кіріп шығасыз сіздерді. Өткен передачада айттыңыздар. Өткен передачада сіздер айттыңыздар ғой. Сіздер Айгүлдің пенсиясын не үшін сен өзіңе аудара алмайсың дегенде сіздер осы жерде айттыңыздар. Біз өзіміз өзіміз жаңағыдай Мелдебай, оның несі бар, Мелдебайды блокқа тығып тастап, өзіңе жаңағы шот ашып, сондай әңгіме болды. Сондай әңгіме болды. Біз енді ойладық, солай өзіне аударып алған, өткізіп алған шығар деп. Жоқ, өткізіп алу үшін Айгүл сол жаққа бару керек. Олған қазір ораламыз. Сонымен Айнұр, Гүлмира ханым ғой, алғаш әпкеніздің қолын сұрап келген. Иә. Yeah. Ол кезде жасы небәрі 32-де болыпты. Ал сіз қаншада болдыңыз? Мен 15-те болдым. 15-тен өтіп 16-ға кетіп жатқан кезім. Енді бәйбішенің айтуынша, сіздің әпкеңізге сіңілісіндей қараған. Сіңілісіндей қарады деп ойламаймын. Сіңілісіндей қараса өзімен бірдей көреді негізі. Адам ғой ол да. Адам сияқты үйіне барып, бауырларын көріп, анасын көруге бар. Мысал үшін өзіңіз барасыз. Өзіңізде біз жақта тұрасыз. Өзіңізде барып, бауырларыңызбен көрісіп, анаңызды барып көріп келесіз. Сонда сіздің құқығыңыз бар, біздің Айгүлдің құқығы жоқ. Мен анам қайтыс болып кеткен ғой. Сол уақытта, сол уақытта. Жақында қайтыс болды. Мен сізге бірдеңе деп тұрам. Біздің редакциямызға суреттер де жіберген, бірге жүрген. Қазір экранға шығарайықшы. Гүлмира ханым, қашан түсірілген фото? Кімдер суретте? Суретте мен балаларым үйде түскен, мынау өзіміздің отбасымызбен дастарханда отырғанымыз. Мынау жаңа Айгүл сыртқа шықпадым деп жатыр. Поляға бірге барып, мысалы, поля жұмыстарын істеп, мына жерге шығамын деп. Поляға жұмысқа. Я, мысалы, мына жерде де жаңа қысқа көрінді, кафеге де барғанбыз. Мына қайтадан көрсетіңіздер мен. 10 жылда қанша рет бардыңыздар? Қанша рет шықтыңыздар? Мен оны сағынамын. Туған күнін тойлайсыз ба? Тойлаймыз. Просто фото бұл күнделікті өмір емес қой. Бұл дәлел сияқты қабылданбайды. Гүлмира ханым, міне Айгүлдің сіңілісі. Қандай өтінішіңіз бар? Айгүлге мен бұған өтінішім жоқ. Кімге өтінішіңіз бар? Мен Айгүл келсе, мен Айгүлмен айтамын, Айгүлге балаларды уақытында әкесімен, әжелерімен сөйлестіруге деп. Солай өтініш айтамын мен. Өйткені оны сіз бізді солай еттіңіз ба? Біз Айгүлмен сөйлесеміз деген кезде сіз сол құқықты бізге бердіңіз ба? Айгүлмен неше рет сөйлескендерің бар, естен шығардың ба? Жақында айтып отырмын ғой, осы кетпесен 2 апта алдын тынбай звондап тұрды, 1 ай алдын ше, одан алдындар сіз бізбен сөйлестірген жоқсыз ғой. Мен енді сен Айгүлге звондағаның білгенде жоқ. Менен Айгүл барып, Айнұрма сөйлессе мен оны не қылмаймын? Ондай құқықты сіз бізге берген жоқсыз. Менің мамама берген жоқсыз. Келсек адам сияқты болмайды ол нәрсе. Сіз бізді қашан адам сияқты күтіп алдыңыз? Сен менің үйіме келдің ғой, бесік тойда бір келдің, дұрыс па? Сосын одан кейін мен жаңа поляға жұмысқа кеткенімде сол қонаққа келдіңдер. Сосын келді деді, қызым күтіп алды сендер әдемілеп. Дұрыс па? Күтіп алды. Сосын мен хабарластым полядан шыққаннан кейін,
қонақтар бар ма, отыр ма дегенім, я келді, отыр деді. Онда енді соны Алматыдан келгеннен кейін олар қонып кетеді деп біз ойладық. Сосын базарлы ана жерде магазинге барып, жаңа базарлығымыз қылып келсек, сендер ұшып кетіп қалғасыңдар. Сіз онда сақ, сіз айттыңыз. Неге келмейсіздер осы уаққа дейін? Ана отыр үйге әпкелерің. Мен ондай әңгіме айтқан жоқ. Ондай әпкелерің отыр күтіп біздің істейсіңдер. Ондай әңгіме болған жоқ ол жерде. Жоқ, солай болды. Содан екі апта алдын сіз айтқансыз. Не деп айттыңыз, өзіңіз білетін шығарсыз. Сондай-сондай сен вообще Айгүлдің өміріне араласпа. Егер араласатын болсаң, қазір алып кет Айгүлді. Бізге керек емес. Бірақ үш баланы мен саған бермеймін, тырнағымды ұстатпаймын. Қойсаңшы. Жоқ, бұл жерде енді жақсы, бұл мынандай әңгіме болған еді ғой. Бұл үйден тасты алып кете алмайсың деген. Мен бұл жерге Айнұрмен барлығымен ұрсуға келген жоқпын. Мен бұл жерге ұрсуға келген жоқпын. Мен шындық, ақиқат айтып балалармен кездесуге келдім. Мен айтыстарды қазақта мақал бар ғой, таспен атқанда аспен ат дейді. Бұл кісілердің бермеген мүмкіндігін сіздер беріңіздер. Бұл кісілердің жасаған қателігін сіздер жасамаңыздаршы деген өтініш бар. Жоқ, ошал емес. Жақсы, айту оңай. Мүмкіндік сіз беріңіздер. Әркімнің өзінің тағдырынан өтпегеннен кейін өзге үшін шешім қабылдау қашанда жеңіл ғой. Енді бізге Гүлмира ханым үйіне барған кезде бөлмесін көрсеткен, үйін көрсеткен, киімдерін көрсеткен. Экранға жерсілайықшы. Киімдерінің барлығы бар, Құдайға шүкір. Мен өзім алмасам да киімді Айгүлге де алып беремін. Өйткені екеумізді күйеуіміз бірдей тең деп біледі. Маған алып берсе, оған да алып береді. Гүлмира ханым, бірақ Айгүл студияға жұпыны шықты. Өзіңіз көрген шығарсыз. Өзіңіз әпәдемі болсыз, жарқырап. Қазір жауап берсінші енді. Жұпыны шығы, мені жұпыныға жіберген жоқпын ғой. Ол үйде жаңа халат көйлегін киіп жүрген жерін алып кетіп қалды. Бірақ үйде қосалқы киімдер бар ма еді? Бар. Аяқ киімдегі тәпішкісін көрдіңіз, ескі құсқы. Ескі құсқы емес ол. Кәдімгі өзі, мен ойлаймын, ол әжептер аяқ киімдері бар, осындай эфирге шығу үшін осындай киімдер киіп шыққан деп ойлаймын. Ол білген жоқ қой. Жарайды, аяқ киімді қойшы, тістері де түсіп қалыпты ғой жаным. Оның тісі 10 жас кіші ғой. Тісі жақында ол. Сені қараш. Маңдайында бір әжім жоқ полияда істесең де. Тісі оның жақында түскен, оны жаңағы біз айтып жатырмыз ғой. Мына тісін салдырып береміз, мына балаға сүндет той жасаймыз, оған тойға қарсы құла қаласа, әдемілеп тісін салдырып беремін деген ниетте болған. Мен барлығы бірден түсіп қалмаған шығар тісі? Бір тісі түскен, басқа тісі. Алдында тістері жоқ. Мен оның ар жағын білемін. Мен айтып жатырмын, бұл жер айтыстарсыз үшін келген жоқпын мен. Айгүлмен кездесуді қалап тұрсыз ғой. Иә. Ендеше Айгүлдің сюжетін берейікші экранға. 10 жылдық өміріңіз құлдықта өтті ме? Иә, құлдықта өтті. Кім сізді құл қылып жұмсаған? Құл болып жаса қыл істеген күйеуіммен күндесім бар. Бәйбіше? Иә. Есімі кім? Гүлмира, Бекмырзаева Гүлмира. Күн бермейді. Азына жұмысқа шығарып саламын, күтіп аламын, кезе бәрінісі дайын. Сондаям, ұрыс жанжал. Не себеп тұрсады? Онда тамағың тәтті шықпады, наның бұндай болды деп ұрыстан жап. Екеуміз төбелесеміз кейін. Күйеуім келеді, оны ұрмайды, мен ұрып кетеді. Сол кезде сіз енді күйеуіңізден сұрайсыз ғой, неге мен таяқ жей беремін деп. Сені балдар үшін ағамын дейді. Оны мен жақсы көріп ағамын дейді. Демек күйеудің сізге деген сезімі мүлдем болмаған? Болмаған. Әкем қатар адам. Не дейсіз? Әкесі қатар адам болса, мен оның аяқ қолын байлап алып келген жоқпын. Күйеуімді алып барғанмын сол жерде. Көрген, екеуі сөйлескен мысал үшін. Мен оны барып аяқ қолын байлап, мәжбүрлеп алып келген жоқпын. Өз еркіммен келген. Өзінің үйіндегілер өз... Барлығына өзі кінәлі деп отырсыз ғой. Өздері келген, өзі келген. Мен оны аяқ қолын сүйреп алып келдім ба? Алып келген жоқ. Сырғасын салып, мен ел қатар алып келгенмін. Өз еркіммен келісіммен келді деп отыр. Келісіммен келген бұл нәрсе. Тоқал болуға ынтық болмаса да ықтиярымен келді деп отыр ғой енді. Жақсы. Мәселе бұл жерде тоқалдықта емес. Тоқалдық ол өзінің қалауы болды. Біз оны сөгіп жатқан жоқпыз. Біздің наразы болып жатқанымыз не себепті 10 жыл бойы келіншек құлдықта болады? Құлдықта. Ал құлдық дегенде сіз қолына кісен, аяғына шынжыр салып қоюмен шектемеңіз. Енді айтыңызшы, айтып жатыр. Колледан жұмыстан келеді, тамағын айнап беремін. Сылтау іздейді, тамағын дұрыс емес, тұзы ащы деген сөгістер болады. Оны естіген Мелдібай мені келіп ұрады дейді. Жоқ, оның бәрі өтірік. Соңғы рет қашан көрдіңіз Айгүлді? Қанша ай өтті? Сол кеткеннен кейін көрген жоқпын Айгүлді. Қанша болды кеткеніне? Осы журналистер бар. Үш ай болды. Үш айдан асты ғой зерттеп жүргенімізге. Енді үш айдан кейінгі тоқал мен бәйбішенің кездесуі көреміз де. Айгүлді студияға шақырамыз.
6 aydan кейінгі кездесу. Тоқал құлдың күнін кешкен Айгүл Жүзбаеваның не айтары бар? Бәйбіше мен Тоқал ертең дәл осы уақытта Еуразия 1-ші арнасында кездеседі. Бүгінге осы сіздермен болған көреміз мен Руслан Өтепбай. Өте бай болыңыздар. Сізді мазалай бердік біз. Мазалап жатқан біз емес. Осы жолы Бәйбіше. Оны жаққа қараңыз, Бәйбішеңіз отыр. Көрдім. Бәйбіше сізге қорлық көрсетті ме 10 жылда? Иә, көрсетті. Орды соқты. Оның бірін анамға айтқан жоқпын. Ой, сығылмас, дәулені шықпасын деп. Міне беті отыр. Күйемді ұрған. Ұшақ сұрақ қоям. Шашынан сүйреп ұрдыңыз ба? Орды. Балағаттадыңыз ба? Жоқ. Ар намысына тиетін сөз айттыңыз ба? Онда сіз періштесіз ғой? Жала жауап отырсыз ба, Айгүл? Иә, ол аппақ мен қап-қарамын. Ешқандай бір жерде қамау да болған жоқ, ұру-соғу да болған жоқ. Енді жасым сәлгем 50-ге келіпті, мен қатын ұрып отыратын адам емеспін ғой мен. Не себеппен әкесімен сөйлестірмеймін дейді? Бала сөйлестірмеймін. Мені даладан тауып келген жоқ қой балдарды. Ақшасы керек те емес. Аяғым бүтін, қолым бүтін, өзім істеп бағам үш баланы.